Әйтеуір бір атады, бір атады. Өкінбе, өкпелеме бүгінгіңе. Өмір, өмір болмайды түңілуге. Мәңгі сені жазбаған сүрінуге. Қайта тұрып қақың бар жүгіруге. Түсінемін жаныңның ауырғанын. Шыдадың ғой, шыдай түс дамылдағын. Йодтардың тәсілін қабылдағын. Басқасына бас ұрып табынбағын. Шыда, шыда, шыдай түс, тағы шыда. Тау құлақтан тасқынның ағысына. Кір жуытпай кіршіксіз намысыңа. Қарысуға болады алысуға. Ә сынып оқушысы Кәми Ақнармын. Осы үйдің тұңғыш ұлымын. Мен Мұқағали Мақатаевтың өлеңдерін мән мағынасына қаратай жаттағанды жақсы көремін. Сондықтан осы өлеңді сіздерге айтып беремін. Мұқағали Мақатаев. «Сатқан емен». Сатқан емен, сатпаймын дінімді мен. Өлмейтұғын, өшпейтін күнім білем. Алла есімі жүрегім жұдырықтай. Жүрегімнің соққанын біліп жүрем. Мұхаммедтің үмбеті мұсылманмын. Пайғамбарым қолдайды қысылған күн. Алсын тағалам, ант етем, ант етемін. Алла есімі кеудемді ұшырған күн. Алла ақиқат, Аллаға сеніп өтем. Адалдық пен ақиқат серік екен. Адаспаймын.